Сәлем. Сен бірдеңеге қатты ренжіп, бірақ өзіңнің не сезініп тұрғанын түсінбеген кездер болды ма? Кейде біз эмоциямызды түсінбегендіктен дұрыс әрекет жасай алмаймыз. Бүгін біз өз сезімдерімізді танудың маңыздылығын қарастырамыз. Өзін-өзі тану эмоцияны түсінудің алғашқы қадамы. Бұл Алима. Алимада жақын арада жарыс болады. Ол ата-анасының келіп, қолдау көрсеткенін қатты қалайды. Бірақ анасы, қызым, біз ертең жұмысқа байланысты жарысыңа бара алмаймыз деп жауап береді. Алима үндемейді, бірақ көңілсіз болып қалады. Алима келесі күні сабаққа барады, бірақ көңілсіз жүреді. Оның көңіл-күйін байқаған Арсен, Алима не болды деп сұрайды. Алима ренжіп, ештеңе болған жоқ деп жауап береді. Біраз уақыттан кейін Алиманың көңіл-күйі одан да бетер түсіп, жылап жібереді. Алима өз эмоциясын түсінбегендіктен достарын да ренжітіп алды. Алима ойланып, шын мәнінде ашуланғанын емес, ата-анасының жарысқа келе алмайтындығын білгендіктен көңілі түскендігін түсінеді. Арсеннің кінәсі жоқ қой деп өз әрекетін бағалайды. Сөйтіп Арсеннен кешірім сұрайды. Алима өзін жеңіл сезінеді, өйткені эмоциясын дұрыс түсініп, оны дұрыс жеткізе алды. Өз эмоцияңды түсін, оны дұрыс жеткізу жеңіл болады. Қорытынды, өзін-өзі тану, өз эмоцияларыңды түсіну және оларды дұрыс білдіру. Егер сен өзіңді қалай сезінетініңді білсең, оны басқаларға да түсіндіру де оңайырақ болады.